Армысыз қадырлы көрермен, жетсі орнасының тікелей эфиріндегі әлемдегі және елдегі эпидахуалға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Дүниежүзілік денсаулық ұйымының дерегінше коронавирус жұқтыру бойынша тағы да рекордтық сан тіркелді. Бір аптада 3 миллион 600 мыңға жуық адам вирус жұқтырған, дені еуропалықтар. Біздің елдегі жағдайды мамандар қалыпты деп бағалап отыр. Әйтсе де белгілі індет жұқтырғандар тәулігіне 700 адамнан асып кетіп жатыр. Ал Алматы облысындағы ахуал туралы саламанамен сұхбат өрбітпекпіз. Ендеше таныс болыңыздар. Студия қонағы Алматы облысы санитарлық эпидемиологиялық қадағалау департаментінің бөлім басшысы Сәулет Баймұхамбетова. Сәулет ханым, қош келдіңіз. Алдымен көрермендерімізге түсінікті болу үшін ең бірінші өзіміздің өңірдегі облыстағы өткен тәуліктегі жағдай жөнінде ақпар бере кетейік. Алматы облысында соңғы өткен тәулікте коронавирусты инфекцияның ПЦР дәлелденген 14 жағдайы тіркеліп отыр. Өсу қарқынымен Алматы облысында 5268 ПЦР дәлелденген коронавирусты инфекцияның жағдайы тіркеліп отыр. Соның ішінде 1775-і, яғни клиникалық белгілермен, симптоммен, деп айтыладық, симптомды. Енді бүгінгі таңда 4886 адам емделіп, яғни аурудан айықты деуге болады. Аурудан айықты деуге болады. Енді соңғы тіркелген 14 жағдайға келсек, соның ішінде 8-і клиникалық белгілермен, 6-ы клиникалық яғни көріністері жоқ 6 адамда. Бұл енді симптомсыз деп айтамыз ғой, иә? Иә, симптомсыз деп айтамыз. Иә. Осы санның ішінде балалардың үлесі қанша? Балалардың үлесі жалпы қазіргі уақытта мектеп жасындағы балаларына біз мониторинг жүргізудеміз. Мониторинг 42 айынан бастап, 42 айын бірінен бастап, мектеп жасындағы балалардың барлығына мониторинг күнделік жүргізілді. Соның ішінде бүгінгі таңға дейін 23 мектеп жасындағы балада, яғни коронавирус инфекция тіркеліп отыр. Бұл қанша уақыт аралығында белгілі болған жағдай? 2 апта, 1 апта? Бұл 2 ай, 42 айының бірінен бастап, сонда 2 ай жарымдағы, 2 ай 10 күндегі ақпарат. Жақсы, бізге хабарласқан көрерменіміз бар сияқты, байланысқа қосып көрейін. Қайырлы кеш, көрермен, сіз байланыстасыз. Сәлеметсіздер ме, қайырлы кеш. Қазір енді балалар туралы айтып жатырмыз ғой. Алғашқы толқында балалар ауырмайды, көп ауырмады деп, бірақ қазір көп ауырып жатыр деп тіркеліп жатыр. Бірақ ауырғандығын біле тұра неге қазір кезекші мектептерді ашып қойдыңыздар? Рахмет, көрермен, сауалыңызға. Иә, өте өзекті. Дәл қазір балалар жаңағы демалыс уақытында, каникул уақытында дейміз ғой, бірақ алдағы 2-90 қалай басталады? Кейбір өңірлерде иә рұқсат береді деп жатыр. Бұған дейін кезекші сыныптар жұмыс істеді. Неге рұқсат беріп жатыр дейді? Балалардың арасында егер көп тіркеліп жатса. Мысалы, қараңыз, қазір балалардың уақытында, мен жаңағы статистиканы айттым мен жаңағына. Мектеп жасындағы балалардың ішінде 23 жағдай ғана тіркеліп деп. Яғни 2 ай жарым көлемінде мектеп жасындағы балалардың 23 жағдай, ол ондай үлкен көрсеткіш емес. Мысалы, өйткені бізде 2 аптаның өзінде коронавирус инфекцияның 162 жағдайы тіркелген. 2 аптаның өзінде. Сондықтан оның ішінде егерде балаларды санасақ, балаларда ондай көп жағдай тіркеліп жатқан жоқ. Екіншіден, кезекші, яғни сыныптардың ашылуына себеп болған, ол барлық сыныптарға мысалы ашылуға біз рұқсат берген жоқпыз. Бірақ қандай кейбіреу ауылдарда мысалы, олардың балаларын онлайн оқитын, яғни жағдайы жоқ, онлайн оқитын кейбіреу ауылдардың шамасы жоқ балалардың. Соған байланысты кейбіреу кластарға ашылуға рұқсат берілген. Сол ауылдың жергілікті, яғни әкімшілігінің рұқсатымен, мысалы, сондай балаларға, бірінші класс пен төртінші класс аралығындағы балаларға рұқсат етілген. Мәселен, қаламызда да бірінші сынып оқушылары оқып жатыр. Солардың барлығының делік жаңағы ноутбукқа, я болмаса мынау ғаламторға қолы... Ол барлық мектептер оқып жатқан жоқ, санаулы ғана мектептер оқып. Солардың барлығының дерлік жағдайы жоқтықтар ғана оқып жатыр деп айта аламыз ба? Олайда айта алмаймыз. Енді не себеп қалғандарына? Енді олайда айта алмаймыз, бірақ қазіргі уақытта жаңағындай көрерменіңіз айтып кеткендей, эпидемиология балалар арасында көптеп тіркеліп жатқан жоқ. Яғни ол кісінің беріп жатқан мәліметі жалпылама мәлімет қой, халық арасында таралған жалпылама. Мысалы, біреуден естиді, мысалы, ойбай балалардың арасында көптеп тіркеліп жатыр деп. Ондай мәлімет балалардың арасында ондай көптеп тіркеліп жатқан жоқ жалпы. Соны айта кетейін дегенмін. Демек, сіз бен бізді тамашалап отырған дәл қазіргі көрермендерімізге, оның ішінде ата-аналарға қауіптілік жоқ деп кепілдік бере аламыз ба? Әрине, кепілдік бере алмаймыз. Демек, бірінші толқын кезінде
жаңағы созылмалы аурулар бар, оның ішінде жаңағы қант диабеті, жүрек талмасы деген сынды созылмалы ауру бар адамдар бұл вирусқа шалдығып жатты. Бірақ біз оның ішінде бірде бір жаңағы балалардың я жағдайы тіркелді, я болмаса жаңағы өлім жітім болды дегенде естіген жоқ едік. Қазір екінші толқын уақытында осы әсіресе балалар ауруының көбейіп жатқаны. Қараңыздар, бірінші толқында да тек қана қандай да созылмалы аурулар бар, тек қана егде жастағы адамдар ауырған жоқ, ол жерде де балалар ауырды, ол жерде де жастарда ауырды. Тек қана балалар мен жастардың арасында бұл аурушандық жеңіл өтеді, немесе симптомсыз өтеді. Ал қазіргі жағдайда балалар арасында бұл ауру қалай өтіп жатыр? Қазір, мысалы, 23 бала тіркелген, барлығында симптомсыз. Салыстырмалы түрде, бірінші толқынмен қазіргі жағдайда балалардың жағдайы қалай? Балаларын біз қазір кезде... Жасанды, жаңа желдету аппаратта өкпені, ондайда жатқанда жоқ балалар жоқ, мысалы, ұлғы, яғни, әсте, ұлғы, не... Үлкен адамдар, егде, ия, жақсы. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирде жарты сағатқа жуық уақытта сіздер үшін қызмет етеміз, сондықтан студия қонағына қандай да бір көкейге кесті сұрақтарыңыз, мазалап жүрген ойларыңыз болатын болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген 40-01-09 қоңырау шалыңыздар. Біз сіздерді міндетті түрде студия қонағымен байланыстырамыз, сұрақтарыңызға жауап алатын боламыз. Иә, осыдан бір-екі күн бұрын облыстық бас санитардың орынбасары Асхат Шарапиев мырза осы жерде жаңағы журналистермен жүздесу өткізген, кездесу өткізген. Сол жерде айтылды, біздің жаңағы апталық өсіміз 0,2% деді. Әлі де сол жерде тұрған шығармыз, сол деңгейде. 0,12-0,13% шамасында тұрмыз. Енді мұны қалай бағалаймыз? Қалыпты дейміз бе? Бұны қалыпты деп бағалуға болады, бірақ бұл эпидемиологиялық әстеде бізде эпидемиологиялық жағдайдың күрделенуі деген қауіп бар бәрінде. Қауіп бар? Қауіп бар. Ал енді қанша пайыздан біз қауіптілікті өте жоғары деп есептейміз? Мәселен, 0,5 болмаса 0,8 деген сияқты. Сонда бір өлшем бар ма? Енді қараңыз, бұл өсу қарқымы, қарқыны алдағы өткен, алдағы өтіп кеткен жаңағы инфекцияның санына байланысты болады. Енді инфекцияның саны көбейе берген сайын, бұл ауру қанша тіркеліп атса да өсу қарқыны аса жоғары болмайды. Мысалы, бір ауру тіркесе, ол 5000-ға аса шаққанда пайыз есе төмен түсіп кетеді ғой. Сондықтан бұл өсу қарқынына қатты көңіл бөліп, қазіргі уақытта өсу қарқынына қатты көңіл бөліп керек жоқ. Жалпылама күнде тіркеліп жатқан жағдайға көңіл бөлу керек. Мысалы, бүгінгі күні айтып отырмыз, өткен аптада Алматы облысында 14 жағдай тіркелді деп. 14 жағдай тіркелді дегеніміз ол 14 ауру ошағы бар деген сөз. 14 адам... Біз республика бойынша 9-шы орынға шықтық. Республика бойынша, иә. 14 ауру ошағы бар, яғни 14 адам ол қанша адамға қоздырғыш көзі болды, қанша адамды жұқтырды, біз оны білмейміз ғой. Ол көптеп адам жұқтыруы мүмкін. Барған жерінде магазинге барды, аптекаға барды, жұмысқа барды. Мысалы, қайда істейтінін білмейміз ғой 14 адамды. Білеміз бізде, сіздер білмейсіздер ғой, мысалы, 14 адамды қандай. Сондықтан олардың қанша адамын қоздырғыш көзі болды. Сондықтан оны өсу қарқынына ғана, сондай бір пайызға ғана, сондай ғана қарап керек емес. Яғни 14 адам тіркелсе, арғалай 14 адам ол, мысалы, 100 адамды жұқтырып үлгеруі мүмкін. Сәулет ханым, енді дәл қазір осы департаментте өзіңіз істеп жатқаннан кейін басы қасында сіз жалпақ тілмен айтқанда асханасын білесіз. Жаңағы аурудың қалай таралуы, оның қауіптілігі, пайыздық мөлшермен деген сияқты жалпақ елге қарағанда сіздің көзіңіз ашық деп айтайық. Біз бұған дейін бірінші толқында алғашқы індет тіркелген уақыттарда алгоритм бойынша жұмыс істедік. Қазірде алгоритм бар. Ол кезде бір аумақта 6 адамнан асқан жағдайда сол өңір карантиндік режимге өтеді деген едік. Бірақ біз дәл қазіргі уақытта біздің облысымыздан 22 бала жұқтырып отырса да біз оны қалыпты жағдай дейміз. Сонда бірінші толқынмен дәл қазіргі уақытта бұл вирус жеңілдеп кетті ма, жұқтыру басқаша өзгерді ма, оны қалай түсінеміз? Халыққа қалай осының ара жігін ажыратып түсіндіреміз? Қараңыздар, ол бастапқы кезде вирус әлі жоқ болды. Бұл жаңа вирус болды. Бұл аса қауіпті енді вирус салады ғой, аса қауіпті вирусқа. Жаңа вирус болғандықтан бұл ол кезде 6 жағдай тіркелгенде ол вирустың мүлдем таралмауын болдырмау үшін, мүлдем жойып тастау үшін, мысалы, қандай да өңірді жауып жаттық біз. Мысалы, ауыл болсын, қала болсын, толығымен жауып, яғни бір адам шықпайды, бір адам кірмейді, сондай жағдай болды, иә, бізде. Төтенше жағдай уақыты. Төтенше жағдай уақыты болды. Ал қазір бұл вирус барлық жерде таралып отыр.
барлық жерде, барлық ауылда, кез келген ауылда бұл вирус таралмаған жер жоқ, таралмаған ауыл жоқ. Сондықтан қазіргі деңгейде, қазіргі сырқаттанушылық деңгейінде бір қаланы жауып тастаудың қазір маңыздылығы жоқ. Қазіргі біздегі Талдықорған қаласында, мысалы Алматы облысында сырқаттанушылық деңгейінде бір қандай да бір аумақты жауып тастаудың маңыздылығы жоқ. Өйткені вирус уже вирус бұл барлық жерге тарап кетті. Ал енді алты жағдай тіркеліп деп қаланың бәрін жауып тастамайсың ғой. Өйткені уже кейбір адамдарда мысалы бүгінгі сәтте иммунитеті бар вирусқа. Мысалы антитела деп жатамыз. Антитела дейміз, мысалы қандай иммунитеті бар. Сондықтан қазіргі кезде ол жаңа вирус емес. Ақпан, наурыз айлары емес қой вирустың енді пайда болған. Мейлінше бұған үйрендік, бейімделдік. Бейімделдік, үйрендік, иә. Жақсы. Қанағаттанарлық жауап деп есептейік. Келесі мынау 7-ші қарашадан бастап біздің жаңағы Шығыс Қазақстан облысымен шекаралас аудандарда әсіресе мынау енді әсіресе болғанда сол бір өңір ғой, Алакөл ауданына санитарлық бекет қойылды. Қандай талаптармен жұмыс жасап жатыр? Санитарлық бекет қойылды, иә. Ол жерде медициналық қызметкерлер және полиция қызметкерлері тарапынан яғни санитарлық бекет қойылды. Бекеттен өткен адамға өткен адам медициналық қараудан өтіп, яғни жалпы медициналық яғни байқаудан өтіп, термометрия өткізіледі ол адамға. Яғни жалпы жағдайына қарайды адам, термометрия өткізіледі. Содан кейін жаңағы сауалнама, яғни анкетирование өткізіледі ол адамға. Яғни денсаулық жағдайын бағалап отырып анкетирование өткізеді. Ал енді осы жерде асықпаңыз, осы жерде көрермендеріміз үшін түсіндіре кетейік. Бәлкім біреулері іс сапармен Шығыс Қазақстан облысына біздің өңірден өтетін шығар. Я жеңіл көлігімен біздің өңірден өтетін азаматтар ПТР тест тапсыруға міндетті ме? Егер Шығыс өңірге қарай жүретін болса. ПТР тапсыруға міндетті, өйткені Шығыс Қазақстан облысының бас санитарлық дәрігерінің яғни талаптары бойынша Шығыс Қазақстан өңіріне яғни территориясына кірген адамда шыққан адамда міндетті түрде 3 күнге жарайтын 72 сағатқа жарайтын 3 тәулікке жарайтын ПТР тесті теріс нәтижелі ПТР тесті болуы тиіс. Ол жаңағы балалар болсын. Қандай жас шамасындағы адамдар өтсе де? Міндетті түрде ПТР тест теріс нәтижелі 72 сағаттан аспайтын ПТР тесті болуы тиіс. Сондықтан біз, яғни санитарлық бекет қойғанда, біз өзімізден, мысалы, бар жатқан, келіп жатқан адамнан, мысалы, өзіміз талап етпейміз, өйткен оның Шығыс Қазақстан облысының бас санитар дәрігері, оны міндетті түрде талап қойылған. Ол жердегі құрамды айта кетсеңіз, дәл қазір ол жерде қандай құрамды қызмет етіп жатыр? Медициналық қызметкерлер және полиция қызметкерлер тарапынан. Жақсы. Енді мына соңғы шыққан 31-ші қаулыдағы жаңа шектеулер, жаңа жұртшылықтың жүріп тұруына қатысты. Жаңа шектеулер бар ма, жоқ болмаса қатаңдады ма, жеңілдеді ма? Осы жағын қысқа нұсқа түсіндіре кетсеңіз. Жаңа шектеулердің ішіне жаңағы қоғамдық тамақтану объектілері, яғни қоғам тамақтану объектілерінде бірақ бізде шектеулер, үнемі шектеулер бұған дейін болды. 50 адам дедік, 30 адам дедік, дәл қазір? Қазіргі уақытта 50 адамнан аспау керек толымдылығы. Бұл кафе болса да, ресторан болса да, үлкен ресторан болса да, ол 50 адамнан аспау керек оның толымдылығы. Уақыты? Уақыты сағат таңғы 9-дан түнгі 12-ге дейін. Одан соң кейін мысалы караоке барлар, ойын-сауықтық нелер шаралар болмау, ойын сауықтық мекемелер жұмыс істемеу керек. Шектеу бар. Шектеу салынады. Тыйым салынады. Осы көпшілікті мазалаған сұрақ, иә, бірінші толқын уақытында да, төтенше жағдай кезінде де, кейіннен карантин жеңілдетілген уақытта да, бұл жаңа спа, моншалар, сауналардың жұмысы және шаштараз. Дәл қазір қандай режиммен жұмыс істеп жатыр? Моншалар, сауналар, спа орталықтары 50% толымдылықтан аспау жұмыс істеуге қалыпты режимде, бірақ 50%-ды толымдылықпен ғана жұмыс істеуге рұқсаты бар. Яғни моншаның мысалы жалпы сиымдылығы 200 адам болса, олар өздері шектеп отыру керек, 100 адамнан артық адам бір уақытта 100 адамнан артық мысалы адам кірмеу керек ол жерде. Мысалы айта кетейік. Біз осы студиямызда тікелей эфирде неше мәрте халыққа түсіндіру жұмысын жасап жатырмыз. Халықтың бір түсінбей жатқаны, мәселен, жаңағы дәмханаларға, асханаларға 50 адамға дейінгі толымдылықпен қабылдауға рұқсат дейді. Бірақ та оны жаңағы той жасасақ та, жаңа жиын тойлар, ас деген сынды өткізуге рұқсат деп түсіндіріліп жатыр. Нақты осы жерде көрермендерімізге түсіндіре кетейікші. Тойға, асқа, қандай да бір жаңағы жаназалық біздің жаңағы іс-шараларға рұқсат бар ма, жоқ па, тыйым салына ма? Егер салынса, қандай мөлшерде? Тойға, асқа, кез келген көпшілік шараларына рұқсат етілмеген.
рұқсат етілмеген. Ол дәмханаларда, мысалы, ресторанда, кафе. 20-дан болсын, 15 адам болсын. 20-дан болсын, 15 адам болсын рұқсат етілмеген. Өйткені дәмхана болсын, ресторан болсын, ол жерде бір үстелде 4 адамнан аспау керек. Отырған адам саны, мысалы, 4 адам аспау керек. Сондықтан көпшілік шаралар рұқсат етілмейді. Ол көпшілік шаралар, ол 20 адам, 30 адам жиналғаннан олар бәрі бір-бірімен сөйлеседі ғой, бір-бірімен қарым-қатынасы болады ғой. Сондықтан вирустың жұғына, мысалы, ол адам, ол жерде 50 адам бір-бірімен байланыс жоқ, 50 адам отырса, олар бір-бірімен араласпайды ғой. Бір-бірімен ара-қатынасы атайды, бір-бірімен араласпайды. Ал ол жерде бір-бірімен байланысы бар 20 адам отырса, олар бір-бірімен араласады ғой. Бір-бірімен амандасады кеп, құшақтасады кеп. Сондықтан вирустың жұғына әбден жақсы қолайлы орта туады. Монитор жаңағы біздің жасайтын мобильдік топтар бар. Тексеру, иә, бақылау, қадағалау, хаттама толтыру, егер керек болса жаңа заң бұзушылық, мынау қаулыңға, шарттарға сәйкес жұмыс істемей жатқан жаңа мекеме болсын деген сынды. Дәл осы той мәселесіне, я болмаса қандай да бір заң бұзушылық біздің облысымыз бойынша қанша заң бұзушылық тіркелді, хабарыңыз бар ма? Бізде бүгінгі таңда Алматы облысы бойынша 268 мониторинг топ жұмыс істеуде. Өздеріңіз көріп жатсыздар, иә, мониторинг топ көп неде, желіде де көп таралып кеткен мониторинг кеп түсіреді, жібереді, одан кейін артынан айыппұл салынады. Қазіргі уақытта 3000-нан артық бұзушылық анықталды. 18 миллион теңге көлемінде қаражат айыппұл салынды. Осының көпшілігі қандай жағдайлар? Осының көпшілігі той-томалақтар. Той-томалақтар, құдалықтар. Көпшілік жағдай осындай жағдайлар болып келеді. Енді осы той мәселесінде тағы да кішкене ғана бір тармағын ашып түсіндіріп жіберсек. Мәселен, той жасап жатыр. Той иесіне айыппұл салына ма? Жоқ, мейрамхананың жаңағы иесіне салына ма айыппұл? Бұл жерде әлде екі тарапқа да бірдей салына ма? Бұл жерде айыппұл екі тарапқа да бірдей салынады. Өйткені бұнда бұзушылық танытып тұрған мейрамхананың жаңағы басшысы ол рұқсат беріп тұр. Той иесі біле тұра бұл шектеулі екенін біле тұра ол тойды жасап тұр. Сондықтан бұл жерде екі адамға да әкімшілік іс қозғалады. Ал енді тойға қызмет етушілерге ше? Мәселен, асаба, әнші, биші, өнерпаздарға қандай да бір айыппұл бар ма? Қарастырылған ба осы қаулыда? Негізі бұның барлығы не ғой, ұйымдастырған адамдар жауапты болады бұл кезде. Ұйымдастырушы адамдар жауапты болады бұл кезде. Жақсы, қадірлі көрермен, біздің санаулы ғана минуттарымыздың қалғанын ескертіп жатыр. Сондықтан қандай да бір студия қонағына сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. 40-01-09 біздің байланыс нөміріміз, экранның төменгі жағында көрсетілген. Біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Қаулының бүгінгі күнге дейін қаулының бір тармағынан түспей келе жатқан ол жаңағы 60 жастан 63 жастан асқан жаңағы қарияларымызға көшеде себепсіз жүруіне тыйым салынады. Я ол кісілердің қауіптілік жаңа жұқтыру қауіптілігі жоғары және де ауыр дәрежеде. Иә, ауыр дәрежеде өтеді дедік. Жаңағы өзіңіз атап өткен 3000-нан астам жаңағы заң бұзушылықтың аясында дәл осы қарияларға қатысты толтырылған хаттама бар ма? Себепсіз көшеден ұстап алдық. Қарияларға қатысты толтырылған. Қазір бұған жауап беретін болды, бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып көрейік. Кеш жарық, көрермен, байланыстасыз. Алло, қайырлы кеш, сәлеметсіздер ме? Амансыз ба? Айдық бұтам, мен мына сөздің адамына бір сауал қойын деп едім. Тыңдап тұрмыз. Сөзге мен телефон шалдым, Акимаға телефон шалдым. Қонаев Алдаберген көшесіне осы екі рет қатарынан жаңағы дәрілерді, улы дәріні сеуіп, содан кейін жаңбыр жауып, ана көрініп қалды, порошок сияқты езіліп. Соның мен ана суды құйып алдым да, одан кейін барып жаңағы неге соткаға түсіріп алдым. Көпір шықтың бәрі. Ана бутылкаға құйып, енді посудан ұстай бергенде қолының бәрін күйдіріп, тамырларының бәрін анау ұйытып, қалай дейді әгі, несін етіп. Сонын сасқаннан үйден әйтір тез-тез келіп жасап, дәрігерге барды міне қайнардағы. Сіз заведушыға жіберді, қолымды көріп, ана гепарин жақ, дәріш деп қағаздар беріп, болмаса травматологқа барасың деді. Мен пневмониямен екі рет ауырып өліп тірілген адаммын. Неге тоқтатыңдар дедім акиматқа да. Мен өзімді ойламаймын, халқымды ойлап отырмын. Ана балаларға, келешек ұрпаққа өздеріңіз жасап жатырсыздар жаңағы улап ненің бәрін. Митингіге қарсы, анау неге қарсы? Айттым мен, соттасаңдар соттаңдар дедім. Мен халқымды ойлап отырмын. Рахмет көрермен сауалыңызға. Байланыс үзіліп кеткен сынды. Иә, бізге қоңырау шалатын. Яғни бұл кісіге де менің сұрақтарым бар еді. Яғни қашан болған жайт, қашан болған жайт, яғни суды ол кісі қайдан алды,
арықтан алды ма, қайдан алды ма ол суды. Егер де енді ол кісі сол ағып атқан, сол дезинфекция жасалған, енді хлор қосылады ғой дезинфекцияның қосына. Дезинфекция хлор қосылғандықтан енді әрине оны пайдалануға болмайды. Сондықтан ол кісінің өзіне қоятын қосымша сұрақтарым бар еді. Көрермен, егер мүмкіндік болса, бізге қайтадан кері байланысқа шығыңыз, біз сіздің қоңырауыңызды қабылдаймыз. Иә, осы залалсыздандыру мәселесіне, дезинфекция шарасына қатысты көрермендерімізден көп шағым келіп түседі. Жаңағы түнде дезинфекция шаралары жүрді, иә болмаса күндіз біз есік терезе ашудан қалдық, демала алмаймыз дейді. Бұл залалсыздандыру шарасы сіздердің құзырет білдіруіңізге кіре ме? Сіздер жасайсыздар ма? Бұны кім жасайды жалпы? Жоқ, залалсыздандыру шараларын оны, яғни, залалсыздандыру отрядтары жасайды. Оны біздің департаменттің құзырына кірмейді. Жергілікті, яғни, жергілікті орындаушы органдармен құрылған, яғни, залалсыздандыру отрядтарымен жасалған. Бірақ ол залалсыздандыру құралдарын далада қолданғанда, ол адам далада, ол тез арада тарап кетеді. Мысалы, далада қолданған кезде. Көрермен, жаңа көрерменіміз қайтадан хабарласқан екен, байланысқа қосып көрейік. Тыңдап тұрмыз. Көрермен, байланыста барсыз ба? Бізді тыңдап тұрсыз ба? Ана, мен арықтан алған жоқпын. Асфальтта бүкіл автобустар жүріп атқан жерден, ана жаңбырдың суымен лайып, бүкіл көшенің бәрі кір жуғандай, ана стиральный машина ішіне кір жуғандай көпіршік. Мен алып оны бутылкаға құйып көрсету үшін мен да сақтап қойдым. Қолымның бәрі үлдіріп нетті, тамырлардың қанының бәрі үйеді. Оны жасап отырса, десем берсе, жасамаңыздар бақшы. Қашан болған жоқ. Неге жасайсыздар, неге жасайсыздар? Көрермен, қамын ойлыңыздар. Желіде болыңыз, судья қонағының сауалдары бар сізге. Ол, апай саламатсыз ба? Ол қашан болған жайт? Бұл ма? Мені кешегі, мені алдымызда бір жаңбыр жауды ғой, соның алды 2-3 күн бұрын, бүкіл көшені неғы. Мен бір сағат 12-де қонақтан келе жатып, мұрнымды аша алмай, мен сразу сезем өзі, 2 рет құлап, өлім аузынан қалғам. Соны бері келе жатқанда зорға жеттім үйге. Одан кейін онда жаңбыр болған жоқ. Бір-ек күннен кейін жаңағы 2 жет, мені терезеге қарап, терезе асфальтқа қарап тұр. Мен ұйқыдамын деймін қазір. Машинамен шаршады. Соны түннің бір уағында шаршады, таң ата шаршады. Ол неге күндіз жасамайды, машинамен шаршады. Ана вертолетпен ненің бәрін шашып-шашып, өзі біліп алды халық. Енді сіздер жермен улап отырсыздар. Ол шындығын айтып отырмын мен. А мен неге қолым күйеді? Мен жай ғана тиіп кеттім. Суды қайдан алдыңыз, апай? Ау. Суды қайдан алдыңыз? Суды мына көше, немесе асфальттан алдым. Мына ағып-ағып жаңбыр біткеннен кейін үйеліп тұрмай ма сулар? Жақсы, көрермен, сауалыңызға рахмет. Біздің уақытымыздың шектеулі екенін және тікелей эфирде қызмет етіп жатқанымды есіңізге сала кетейін. Үлкен рахмет хабарласқаныңызға. Жетісу арнасымен бірге болыңыз. Я, қысқа нұсқа, енді бұл кісі кімге барып жүгіну керек, қайдан анықтаймыз? Яғни, айтылған жайт өзіміз анықтаймыз, айтылған жайт бойынша. Бірақ енді сіз дезинфекция жасалып кеткеннен кейін ол ағып жатқан даладағы суда ол дезинфекциялық заттан бөлек, яғни микробтар да бар басқа, иә, микроорганизмдер де бар. Ол суда неге оны сіз, яғни қолыңызбен неге оны? Қысқасы, біздің жасаған залалсыздандыру шарамызда сіздің қолыңыздың күйуі, денсаулығыңызға кері әсері болуы мүмкін емес. Сөзіңіз осыған саяды. Жақсы, ертеңдері редакторлар қазір телефон нөмірін, байланыс нөмірін алып қалар. Ертеңдері бұл мәселені қарарсыздар, пісіресіздер деген ойдамыз. Өкінішке қарай, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Сәулет ханым, уақыт бөліп келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Істеріңізге береке берсін. Қадірлі көрермен, мен сіздермен әзірше қоштасамын. Үйде болыңыз, өзіңізді де өзгені де сақтаңыз. Келесі кездескенше.